Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында көкете сұхбат хабарының кезекті саны. Табиғи ресурстар дегеніміз тіршілік ету үшін қолданылатын тіршілік жиынтығының бір бөлігі. Бүгін күнде біз өз өңіріміздегі табиғи ресурстарды қаншалықты ұтымды пайдаланып жүрміз. Біздің бүгінгі әңгімеміз жалпы осы табиғи ресурстар жайында болмақшы. Ал студия қонағын өздеріңізге таныстыратын болсам, бүгін біздің студияда Қостанай облысы әкімдігінің табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының бөлім басшысы Амангелді Ғабитұлы Исмаилов болып отыр. Қош келіпсіз. Амангелді Ғабитұлы, әрине алғашқы өзіңізге жолдар сауалым, осы сіздердің басқармаларыңыздың мақсаты мен міндеті неден тұрады? Осыдан бастайық. Енді біздің басқармамыздың барлық басқармалар секілді өзінің ережесі бар. Сол ережесіне байланысты сәйкес біздің басқарма орман шаруашылығы, су шаруашылығы, жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мәселелер, тұрмыстық қалдықтармен басқару мәселелер бойынша осы мемлекеттік саясатты жүзеге асырады. Соның ішінде енді міндеттері бар өзінің және де функциялары. Бүгінгі солардың барлығы да сіздердің міндет мақсаттарыңызға жатады дейсіз ғой? Иә, біздің осы салада табиғат қорғау саласында әртүрлі бағыттары бар, осы атап өткендей. Және осы мәселелер бойынша осы Қостанай облысының қоршаған ортасын жақсарту жөнінде көптеген іс-шаралар жүзеге асырылады. Түсінікті. Ал енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, сіздердің басқармасында орман шаруашылығы, сондықтан осы орман ресурстарын қорғау, сақтау және молайту бойынша бүгінде қандай жұмыстар жүргізілуде? Біздің Қостанай облысы негізінен орманға, яғни бай десе де болады. Иә, енді біздің басқармамыз негізгі бағыты осы орман шаруашылығын сақтау, қорғау және мынау енді облыс көлемінде өсіп орман шаруашылығын ары қарай дамыту. Сол себептен бізде осы біздің басқармамыздың қарамағында 11 орман шаруашылық мекемелері бар. Олар жыл сайын өз жоспарланған істерін жүзеге асырады. Соның ішінде енді нақты атап кететін болсақ, ол көктем басталғанда жыл сайын орманның көлемін молайту себебімен көгаландыру және жаңадан ағаш отырғызу шараларын өткізеді. Енді атап кететін болсақ, мысал 2018 жылы жоспар бойынша 2000-нан астам гектар ағаш отырғызылған. Сондай-ақ осы биылғы 2019 жылы жоспар бойынша 1200 гектар ағаш отырғызылу керек. Енді бүгінгі таңда көктемде отырғызған іс-шараларды өткізілген нәтижесінде осы жоспар орындалды деп есептеуге болады. Және де осы іс-шаралар күзгі тамам ары қарай жалғастыратын болады. Яғни көктемде және күзде өсірілуі тиіс қой бұл ағаштар, негізі отырғызылуы тиіс. Көктемде және күзде, иә. Ал бұл ағаштар тек сіздер осы қала маңында өсіретіндер ме, әлде жаңағы орман алқаптарын көбейту мақсатындағылар ма? Әрине, айтып өттім ғой, біздің қарамағымызда 11 орман шаруашылық мекемелері бар. Әр аудандарда орналасқан олардың басқармалары, иә. Сондықтан сол орман көлемін молайту себебінде көбінесе осы қарағай, қайын ағаштары отырғызылады. Осы біздің табиғатқа енді қолайлы, ары қарай жақсы өсетін осындай ағаштың түрлері отырғызылады. Түсінікті. Ал енді табиғатты қорғаудың қандай, яғни қорғау ісі бойынша қандай іс-шаралар жүзеге асырылуда бүгінгі күнде? Бүгінгі күнде енді қазір сәуір айында өртке қауіпті кезең басталып кетті. Ең басты мақсат осы ағаштарды, өсімдіктерді өрттен қорғап қалу. Осыған байланысты әр мекеменің өзінің қызметкерлері бар. Осы өртке қарсы іс-шаралар қолдануға және өсімдіктерді қорғау ретінде жүргізетін жұмыстар. Енді орман қорғау күзету әр мекемеде бар.
солар өзі жоспарланған істерін жүзеге асырады. Ал су ресурстарын қорғау бойынша қандай жұмыстар жүргізілді? Су ресурстар енді біздің басқарманың қарамағында, мысалы, гидротехникалық құрылыстар бар. Сол басқарма осы гидротехникалық құрылыстардың тізімін жүргізеді. Облыс бойынша бүгінгі таңда 103 гидротехникалық құрылымдар бар. Және соларды сақтап қалу, және де заңды талаптарға сай келтіру бойынша жұмыстар атқарылады. Түсінікті. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге салам. Бүгінгі біздің студия қонағы Қостанай облысы әкімдігінің табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының бөлім басшысы Амангелді Ғабитұлы Исмаилов болып отыр. Амангелді Ғабитұлы, жалпы мынау тұрмыстық қалдықтармен жұмыс жасау бойынша қандай, яғни жұмыстар жүргізілуде бүгінгі күнде? Енді біздің басқармамыз жүргізетін жұмысты атап өтсек, өте енді көп жұмыс атқарылып жатыр деп айтуға болады. Өйткені ең негізгі Қазақстан жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасы бар. Осы тұжырымдаманың негізгі бөліктерін орындау мақсатында осы облыс бойынша жол картасы әзірленіп жүзеге асырылуда, және содан басқа кешенді шаралар жүзеге асырылып жатыр. Осыған қосып айтсам, мысалы, 2018 жылы ел басымыз өзінің жолдауында осы тұрмыстық қалдықтармен айналысу және оларды қадеге жарату бойынша көптеген тапсырмалар берген болатын. Осы тапсырмаларды орындау шеңберінде қазіргі таңда енді облыс бойынша деп айтуға болады, әсіресе Қостанай қаласында қалдықтарды бөлектеп жинау, сұрыптау және оны қайта пайдаға жарату іс-шаралары қолданылды. Ал жалпы осы тұрмыстық қалдықтарды мына көбіне тастайтын, яғни тұрмыстық қалдықтардың полигондары болатындығы белгілі. Олар қалай, олардың жұмыстары, яғни бұл полигондар қанша мерзімге жарамды және олар кейін қалай жүзе, яғни ауа табиғатты бұлғамау үшін қалай олар тазартылуы іске асуы тиіс жалпы? Енді басынан айтып өтейін, барлық осы полигондар, Совет үкіметі ыдыраған кезінен қалған полигондар, жалпы саны бүгінгі таңда 294 дананы құрайды. Енді осы полигондар бүгінгі таңда заңға сай келтіру керек. Оның ішінде экологиялық талаптары бар, және санитарлық, эпидемиологиялық талаптары бар, нормалар. Осы полигондарды негізі анау жасыл экономика тұжырымдамасы бойынша біздің мемлекеттік саясат бойынша осы қалдықтарды орналастыру орындарын азайтуымыз тиіс. Өйткені олардың көп болған қоршаған ортаға көптеген зиян тигізеді. Сондықтан осы мемлекет саясаты қазіргі таңда барлық қалдықтардың көлемін енді көбінесе сол қайта өндеп қоршаған ортаға аз көлемін орналастыру қарастырылуда. Ал жалпы жаңа айтып отырсыз, тұрмыстық қалдықтарды кәдеге жарату, қайта өндеу, бұл жұмыстар қалай жүргізілуі тиіс жалпы? Неден тұрады олар? Ол үшін не қажет? Жалпы енді бұнда адамдардың өздерінің түсініктері, сана сезімі қажет. Өйткені біз күнделікте өмір сүргенде неше түрлі қалдықтар пайда болады. Соның көбінесі қайта өңдеуге болады. Шикізат ретінде пайдаланып, оны ары қарай енді қайта өңдеп, адамдарға керекті заттарды сол шикізаттан шығаруға болады. Осы бүгінгі таңда біздің облыс бойынша оннан астам жекеменшік компаниялар бар. Осындай қалдықтарды бөлектеп жинап, сұрыптап, оны қадеге жарату жұмыстарын жүргізеді. Ал әрине бүгінгі қарапайым мысалды алатын болса, қазір күнде біз қалдықтарды бәрін бірге тастаймыз, пластик бөтелкелерді қазір бөлек тастайтын арнайы, яғни жәшіктер орнатылып қойды әр үйдің алдына. Бұлардың барлығы не үшін жасалуда?
Неліктен пластикалық бөтелкелерді бөлек жинаймыз? Олардың зияны көп пе? Енді айт отырмын ғой, мақсат бізде көбірек сол қалдықтар жинауға, өйткені зиянды пластикалық бөтелкелер, мысал келтіретін болсақ, оның ыдырап кету кезеңі 100 жылдарға кетеді. 100 жыл, 200 жыл. Сондықтан ол қоршаған ортада жататын болса, онда біздің денсаулығымызға зиян келтіреді. Барлық су ресурстары, жер ресурстарының өзінің зиянын келтіріп, енді аяқ жағында адам денсаулығына зиян келтіру мүмкін. Жаңа сіз айтып кеткендей, біздің облыста дейсіз, он шақты жаңағыдай компаниялар бар екен, осы қалдықтарды қайтадан өңдеу бойынша, шикізат өндіру бойынша. Жалпы осындай компаниялардың қызығушылықтарын арттыру үшін сіздердің тараптарыңызда тағы қандай жұмыстар жүргізілуі тиіс? Қызықтыру үшін енді біз барлық жағынан көмек жасаймыз оларға, ары қарай даму үшін. Енді нақты атап өтетін болсам, мысалы жергілікті атқарушы органдар заң бойынша осы жекеменшік компанияларға инфраструктура жағын енді дамыту жағына көмек жасайды. Мысалы жер телімдерін береді. Сол жер учаскелерінде осы компаниялар өзі енді шараларын арғай жүргізуге мүмкіндік жасалады. Мысалы, электр жүйесі өткізіліп береді осы жер төлімдерге, жол өткізіледі. Және арғарай өзі іс шараларын араластыруға енді соған ықтимал жасайды. Жансыз айтып кеткенде, әрине маған қызықты, кәдімгі қарапайым азамат ретінде осы елдің, мысалы, шикізаттар алынады, олардан, мысалы, қалдықтардан қандай шикізаттар екінші қайтара алуға болады осы жағы? Шыны, қағаз, мысалы, пластик бөтелкелері, осы қалдықтар, барлықтары енді қайталама шикізат болып саналады, осы қалдықтардан адамға керекті тауарлар шығаруға болады. Ал біздің, мысалы, бұрын біздің бала кезімізде, біз көбіне қоқыс қағаздарды жинауға бала кезімізде солай үйрететін, ал бүгін күнде әрине онымен айналысатын ешкім жоқ, сондықтан оларды да бөлектеп жинап, одан да қайта өңдеу заттарын шығаруға мүмкіндік бар ма? Жалпы бұл жағы сіздердің тараптарыңызға қалай қарастырылуы тиіс? Әрине бар. Мынау бөлектеп жинау іс-шаралар байланысты, біз осы басқармамыздың бюджеттік бағдарламасы бойынша адамдармен насихат жүргізу іс-шаралар өткізіледі. Енді адамдардың сана сезімдерін оятып, кішкене болашаққа таза қоршаған ортаны қалдырып, ертеңгі күнде біздің балаларымыз таза ауамен демалсын деп, таза су ішсін деп осы насихат жүргізіліп отырады. Бүгінгі таңда енді жалпы айта кететін болсам, бұл жұмыс 2015 жылдан бастап атқарылып келе жатыр, осы Қостанай қаласы бойынша. Әртүрлі акциялар ұйымдастырылады. Осы насихат жүргізу барысында орта және жоғары білім мекемелерінің студенттерінің еріктілер топтары құрылып, оларды осы жұмысқа үйретіп, адамдармен қалай жұмыс істеу керегін түсіндіріледі. Арғарай сосын енді парақшалар арнайы жасалады, бейне роликтер түсіріледі. Бейне роликтер осы біздің телеарналарда және ақпараттық табуларда қалады көрсетіліп тұрады. Ал қаншалықты адамдар сіздермен кездесулер барысында оларды қызықтыратын қандай сұрақтар көбіне? Көбінесе енді... Неден арылтуды көздейді, нені сұрайды? Енді сол шикізатты, мысалы, біз тапсырсақ, қандай пайда бізге табамыз деп, сондай сұрақтары болады. Енді қазіргі таңда ондай компаниялар бар, өздерінің сол жекеменшік учаскелерінде, осы қағаз қалдықтарын, макулатура дейміз ғой, және шыны нелерді қабылдайды. Енді бір... Босаған бөтелкелер соларды қабылдау барысында дейсіз. Иә, қабылдайды. Ал жалпы, мысалы, осындай кездесулерді сіздер жоспар бойынша қанша рет өткізулерге сіздер өз міндеттеріне алғансыздар?
ақпараттандыру мақсатында, насихаттау мақсатында. Бұл енді айту өттім ғой, бюджеттік бағдарлама шеңберінде атқарылатын жұмыс. Сондықтан бізде үкіметтік емес компания мекемелері бар ғой. Үйімдар, иә. Үйімдар да. Солар арқылы осы жұмысты дамытамыз ары қарай. Бүгінде осы табиғатты қоршауға деген, яғни табиғатты, яғни осындай қалдықтардан қоршау мақсатында, қорғау мақсатында не танытып отырған компаниялардың саны жыл сайын артып келе жатыр деп айта аласыз ба? Иә, оны айтамыз. Жыл сайын қызығушылық компаниялардың арасында бар. Өйткені енді бұл жекеменшік компания болғасын, оның ең басты мақсаты табыс көзін табу. Сондықтан енді өзіміз көріп те жатырмыз, мысалы қалада неше түрлі контейнерлер орнатылып, соның барлығы не дейді, өйткені осы компаниялар қызығушылық көрсетіп, әртүрлі қалдықтарды, мысалы пластикті жинайтын компания, ол бір компания, келесі мысалы электрондық және электр құралдары істен шыққаннан кейін оларды да қайта пайдалану үшін бөліктеп жинау контейнерлерін орнатқан ол екінші компания мысалы. Және де құрамында сынап бар электрон лампалар, оларды да жинауға, бөліктеп жинауға мүмкіншілік енді жасалып жатыр. Олардың бары сондықтан да осы қызығушылық компания саны артып отыр дейсіз ғой. Артып отыр, иә. Түсінікті. Жаңа сіз бір сөзіңізде айтып кеттіңіз, жалпы бюджеттік бағдарламалар бар деп. Соған осы қоршаған ортаны қорғаудың қандай бағдарламалары бар қазір? Енді қоршаған ортаны қорғау бойынша іс-шаралар деген бюджеттік бағдарлама бар. Осы бағдарламаның шеңберінде енді су ресурстары бойынша айтып кететін болсам, Қостанай қаласында Тобыл өзені бар. Жыл сайын осы енді қазіргі таңда Тобыл өзенінің арнасы қамыс өскеннен және әртүрлі өсімдіктер өскеннен кейін суға кедергі жасап солай енді кедергі жасайды. Сондықтан осы мәселені шешу үшін жыл сайын осы Тобыл өзені арнасын тазарту жұмыстары атқарылуда. Мысалы, биылғы жылы КЖБ көпірі маңайында осы жұмыстар былтыр жүргізілген, биыл одан ары қарай жалғастырады. Ал оған арнайы тағы да белгілі бір ұйымдар тартылуы тиіс пе, әлде сіздердің өздеріңіздің қызметкерлеріңіздің көмегімен іске асырылады ма бұл жұмыстар? Қалай жүзеге асырылады? Бұл жұмыстар енді мемлекеттік сатып алу жүйесі бойынша конкурс ретінде компаниялар осы жұмысты атқаруға тартылады. Түсінікті. Ал енді былайша айтып қарадыңыз ғой, біздің Қостанай өңірі яғни кен әртүрлі кен орындарына бай орын, мекен. Сондықтан әрине осы кен орындарын ашу барысында сіздер олардың ол жерді мысалы қазу қажет пе, қажет емес екендігін сіздер алдын ала тексеріп, оған рұқсат беруде сіздердің жалпы тексерістеріңізден кейін өтуі тиіс пе? Мысалы кен орындары ашылып жатқан болса, әлде оны кез келген мысалы тапқан адамдар оны алып қазып ала беруі тиіс пе? Бұл мәселе енді біздің басқарманың құзыретінде емес, сондықтан ондай жұмысты атқармаймыз. Түсінікті. Ал енді мынау қаладағы мынау қоқыстарды жинау бойынша сіздер оларға қандай қадағалау жүргізесіздер? Қадағалау енді орнатылған контейнерлер мысалы, сол алаңдар таза болып тұру. Өйткені бізде енді кішкене мына қыстан кейін осы алаңдардың енді санитарлық тұрғыдан жағдайы онша емес болып кетеді. Сондықтан осы жылда екі рет көктемде және күзге қарай санитарлық тазарту жұмыстары өткізіледі. Осы жұмыстар өткізудің алдында кеңес жүргізіліп, осы кеңестің нәтижесін өткен барысында протоколдық тапсырмалар беріледі. Қала мен аудандар әкімдіктеріне осы елді мекендерді және осы контейнерлік алаңдарды тазартып
арғағатай таза ұстау мәселесі көтерледі. Он әр үйдің, әр аулада тұрған контейнер жына қоқыс тастайтын жерде, олардың барлығының да өз қандай да бір қадағалайтын орындары болуы тиіс пе? Соны сол жеке иеліктеріне алып, соларды қарап, яғни тәртібіне келтіріп, тартып отыратын. Олар кімдерге жүктелуі тиіс? Ең бастысы бұл енді тұрғындарымыздың өздерінің сана сезіміне жүктеледі. Өйткені барлық санитарлық емес үйінділерді жасайтын осы біздің тұрғындарымыз. Көбінесе контейнерный алаңға жеткізбей орналастырып кетеді, тастап кетеді әрбір жерге. Сондықтан күн сайын осы қалдықтар көлемі өседі және осындай жағдайға келтіреді. Түсінікті. Ал енді Амангелді ғабидұлы, жалпы тағы да қоқыс полигондарына келетін болсақ, осы қоқыс полигондарын сіздер мысалы қанша жылда олар жаңа орындарға ашылып, жаңа орындарда ашылып отыруы тиіс? Қанша жылдардан кейін? Енді әр түрлі толуына байланысты ма? Толуына байланысты, иә, осы полигондардың енді қуаттылық жоспары өзінің несі бар. Мысалы, қай полигон қандай көлемге арналған деген. Мысалы, полигон толайын деуге жақын болса, онда енді басқа полигон қарастыруға енді мәселе көтеріледі. Бірақ айту өтейін, біздің тарихи полигондар болғандықтан көбінесе, енді бүгінгі таңда сол полигондарды сай келтіру мәселелері бірінші орында тұр. Ал бұл полигондардың көлемі сіз жаңа айтып кеткенде, ол тұратын сол аудандарда тұратын халықтың көлеміне байланысты болу тиіс пе? Яғни санына бұл көлемдер қалай анықталуы тиіс? Иә, әрине, енді біздің халықтардың санына байланысты, мысалы, жыл сайын күнде бізде осы қалдықтар пайда болады. Және де, мысалы, келешекте жаңа полигон құрылыстыратын болса, осы тұрғындардың санына байланысты, пайда болатын қоқыстардың көлеміне байланысты, соның барлық анықталып, полигонның қалайтамыз жоспарлы өзінің көлемі болады. Соған қарастырып, полигон құрылыстыратын болады келешекте. Енді бұл қарап тұрды, шетелдерде алып қарасақ, олардың сондай қоқыс полигондарында көбіне жаңағы адамдарды салып, әр қалдық бөлініп жасалып отыратынды білесіз. Жаңа сіз өзіңіз айтып кеттіңіз, пластикалық бөтелкелер, олардың мысалы ауада ыдырап үшін бірнеше жылды қажет деп. Сондықтан осыларды біздің бұрынғы қалдықтар көлемінде құрамындағы осындай қалдықтарды бөлу бүгін күнде жүргізілуі тиіс пе? Әрине, бұл ең басты мақсат деуге де болады. Осы құрамындағы керекті заттарды алып, қайта пайдалану. Соның нәтижесінде полигонға орналастыратын көлемі де азаяды. Енді бізді қазіргі таңда мақсат осы жасыл экономикаға Қазақстан көшу өзінің нысаналы индикаторлары бар. Қазақстан бойынша 2030 жылға, мысалы, қалдықтарды қайта пайдалану, қайта өңдеу үлесі 40%-ға жетуге тиіс. Ал 2050 жылға дейін 50%-ға. Енді біз бұл жұмысты жаңадан бастап келе жатқан болғандықтан, шамасымен бізде Қостанай облысы бойынша 2018 жыл бұл көрсеткіш 9%-ды құрады. Енді 2019 жылы осы көрсеткішті арғарай ұлғайтуға тұрсамыз. Енді салыстырып кететін болсақ, 2016 жылдан бастап осы жұмысты атқарып келе жатырмыз. 2016 жылы, мысалы, бұл көрсеткіш 0,1%-ды құрады. 2017 жылы 1,8%-ды. Енді 2018 жылда алсақ 9% бұл енді. Жақсы көрсеткіш. Жұмыстың арғарай дамып келе жатқан, енді жұмыс атқарылып жатқанын көрсетеді. Ал енді бұрынғы тарихи полигондарды жабу бойынша қандай да бір кеңестер өткізілуі тиіс пе? Ол үшін арнайы түрде? Әрине, бұл полигондарды жабу мәселесі біздің Қостанай облысы бойынша
экология департаментын құзырында осы мекеменің бақылауында. Бұл, мысалы, ондай полигон болатын болса, жабуға тиісті. Осы комиссия құрастырып, комиссияның шешімімен жабуға болады ма, болмайды ма деген сонда шешім қабылданады. Ал қандай жағдайда оларды жабуға болады, қандай жағдайда жабуға болмайды деген шешімдер шығарылуы тиіс? Енді бұл ең бірінші мәселе ол қаражатқа байланысты. Өйткені анау полигонды жабу немесе рекультивация шараларын жүзеге асыру барысында көптен қаражат керек. Сондықтан бұл экологиялық кодексі бойынша талап, енді анау полигон иелеріне қойылатын талаптардың бірі. Мысалы, сол полигонды бастаған басынан бастап, осы полигон иелері ликвидационный фонд дейді. Сондай фонд ашып, осы фондқа енді жыл сайын, немесе 90 сайын бір керекті қаражатты соған аударып тұру қажет. Содан кейін ол жылдар бойы жиналып, енді ана полигонның толған кезінде сол полигон иесі сол фондтан ақшаны алып, осы полигонды жабуға немесе рекультивация жасауға мүмкіншілігі болады. Ал полигондардың көлемі, мысалы, ашу барысында қай жылдарға есептеліп алынуы тиіс? Әлде ол толуына байланысты ғана, яғни жоспар болады, сол жоспар бойынша қанша жылдарға деп есептеліп алынады? Артық көлеммен алған өзінде? Артық көлеммен алынатын болса, ол енді құжаттамалы документация жасалады. Ең басты полигон, мысалы, іске қосылу барысында осы құжаттамалы документация жасалып, осы құжаттамада осы полигонның қуаттылығы көрсетіледі, және қандай мерзімге жұмыс істейтін сондай ақпарат. Ал ең аз мерзім деген неше жылға кетеді, мысалы? Аз мерзім десек, енді бір 15-20 жылға созылады. Сол аралықта, жаңа сіз айтып өткендей, жою қорлары құрылуы тиіс. Басынан ашылғаннан бастап ол жою қорлары болады. Ол қорларға жыл сайын аударылатын ақша көлемі қанша? Енді анау сол полигонның қуаттылығына байланысты. Және бұндай мәселе тұрған жоқ, обязательно анау күтіп сол уақытты жабылатын кезге дейін ақшаны сол енді фондқа аудару. Ол жыл сайын осы рекультивация іс-шараларын қолдану мүмкіншілігі бар. Мысалы келтіретін болсақ, полигонның бір бөлегі қалдықтарға толған болатын болса, басқа жерге орналастыру жасайды да, толған нені рекультивация жасап, сондай іс-шараларды өткізуге болады. Түсінікті. Амангелді ғабитұлы, неке бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті, сондықтан әрине осында келіп маңызды мәнді әңгіме үшін көп рахметімді айтамын. Жұмыстарыңызға тек табыстар тілеймін. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.